Қарағанды облысында таза орман жобасының аясында саябақтар жаппай қоқыстан ашылып жатыр. Президенттің таза Қазақстан жалпыұлттық бастамасын Аманат партиясының 3000-нан астам мүшесі қолдап, облыс аумағын тазартуға атсалысуда. Бүгін Шахтинск қаласының белсенділері ең алдымен қаладағы саябақтар мен демалыс алаңдарының қоқысын жинады. Белсенділер қатарында партияның қалалық филиалының өкілдері, бастауыш партия ұйымдарының мүшелері, депутаттар, жастар мен ерікті тұрғындар бар. Олар осылайша экологиялық сананы тәрбиелеуге шақырады. Айта кету керек, партияның аймақтық сайлауалды бағдарламасы аясында 2027 жылға дейін облыс пен барлық аудан орталықтарында рұқсат етілмеген қоқыс үйінділерін жою жоспарланған. Партия бастауыш ұйымдары бәрі бірігіп, әрқашанда қаламыздың көркеюіне, тазалығына үлкен атсалысып жатқан жағдайымыз бар. Бүкіл ел, әр үйдің управдомдары, КСК-лары қосылып, қаламызды тазалауға тырысып жатқан жағдайымыз бар. Қаламыз жақсы болып көркейіп қалды өте.